Қымбатты көрермен, студиямыздың төрінде құрметті қонағымыз, жазушы-публицист, Қазақстан Республикасы Президент сыйлығының иегері Бейсенбай Сүлейменов ағамыз. Бейсенбай аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, рахмет. Қош келдіңіз, аға. Рахмет. Биылғы 70 жас мерейтойыңыз құтты болсын. Рахмет, рахмет. Сізге ұзақ өмір тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Иә. Қалай екен 70 жас? 70 жас деген бұл керемет жас екен. Бұл енді 70 жас бұл шығармашылығының есебін беретін. Халықтың алдында мен әсіресе балалар жазушысы болғаннан кейін балалардың алдында есеп бердім. Сол жанды мынау біраз дүние жасадыңыз. Ертегі әңгімелер, ертегі көрсем бола ма? Екі данасы бар сияқты, мына жерде. Бар. Солардың барлығын балдарға дайындап, балаларға сыйлап, балалармен кездесіп өткізіп. Тамаша. Бұл былтыр Түркістан облысында, Жетісай, Мақтаарал, Шардар аудандарында, Шымкент қаласында, Алматыда, Астанада біраз кездесулер өткіздім. Мына кітаптарымның 8 мың данамен шықты. Соның 7 мың данасын мен балдарға, кітапханаларға тегін сыйлық ретінде бердім. Күні кеше ғана Түркістанға 500 кітап жібердім. Ет бір сүгіні мереке болады балалар, халықаралық балалар күндерін алған. Бұдан бір апта бұрын Жетісайдан келдім. Ол жерде жандық менің шығармашылығым туралы балалардың байқауы өтті. Бес ауданның оқушылары таласып, соның жандық ең шешуші сәті анықталатын жүлде беретін кезі. Өзім оқыған мектепте болды, Мақтаарал деген Кеңшарда Чехов атындағы мектепте бұрынғы. Сонда балалармен кездестім, балалардың жандығы мен шығармаларыма деген көңіл күйін, олардың оқығандарына риза болып, барлығында кітап сыйланды, білім бөлімі бәріне сыйлық берді. Ертеңіне Жетісайдағы драмалық театрда 500 бала, ата-аналар, ұстаздар, 700 адам жиналған үлкен мерекелік балаларға арналған үлкен кеш болды. Сол кештегі қатысқан 500 балаға 500 кітап бердім. 500 балаға қолтаңба бердім. 500 баламен суретке түстім. Бұл балаларды, балалармен бірге болу деген, балалармен әңгімелесу, бұл өте бір ғанибет нәрсе. Әрине. Мен өзім сұмдық рахаттан. Қандай әсер аласыз балалармен әңгімелесуден? Балалармен мен соңғы пандемияға дейін мен қаладағы 12-ші мектепте балалармен кездесіп, апта сайын сабақ беріп жүрдім. Тегін сабақ. Кітапханада беріп жүрдім апта сайын. Сонда балалардан сұмдық кездескенде мен сұмдық құшаламын. Рахаттанамын балалардан. Біз балаларды кітап оқымайды дейміз. Балалар кітапты жақсы көреді. Оқитын кітап болса бәрі таласы оқиды. Менің кездесуіме 50 бала келсе 50 кітап беріп отырсам, 70 бала келсе 70 кітап беріп отырсам. Бірде бір жағдай болды, бір балаға кітап жетпей қалды, кішкентай балаға. Бала көңілі босап жылап жіберді. Сол баладан барып кешірім сұрап, ертеңіне мектебіне кітап апарып бердім. Ой, қандай керемет, шансыз. Не деген игі істер, иә. Алла тағала күш қуатын айырмасын аға. Естіп аман есен болып жүре беріңіз. Жалпы енді алғашқы сұрақты да осы жақында келе жатқан референдум жайлы қойғым келіп отыр. Енді бұл референдумнан сіз аға не күтесіз және еліміз үшін оның игі жақтары қандай? Бұл референдум дегеніміз үлкен саяси шара ғой. Бұл референдумнан біздің күтетініміз көп. Өйткені көптеген өзгерістер бар. Конституциямызға көптеген өзгерістер енгізіліп отыр. Соның ішінде мен ойлаймын бір ең негізгісі біз жастар тәрбиелеуге, бала тәрбиелеуге көңіл бөлсек деймін. Өйткені ол барлығы бала тәрбиеден басталады, балалардан басталады. Біз шыны керек жасыратынымыз жоқ, соңғы 30 жылда балаларды сәл естен шығарып алдық. Балалардың проблемасын өлмейтін болдық. Балалар өзімен өзі өсіп жатыр. Телефонды құшақтап, телефонды ұйықтап, құшақтап-ұйықтап жатып, сонда өмір сүріп кетті шыны керек. Біз балаларға бет бұратын кезіміз келді. Мына былтыр балалар әдебиеті жылында мен көп үміт күтіп едім. Онда аз ғана шаралар жасалды, көп шара жасалған жоқ.
Bir 40 şakta kitap çıktı dedi. Odan başka biz toktan kırap kaldık. Al siz niye kütüb ediniz? Men endi balalarga bar küçtü biz balalarga salamız koyduk. Kitap oku. En negizgi balalarga beretin tärbiyenin en negizgi kitaptan basaladı. Kitap okuğan balanın yüzü aşık. Onun janında söylüyor, onun ülkendirge deyken kürmeti bari erikşi buladı. Одан кейін біздің жандағы кітапқа да біз жазушылар кейде көңіл бөлмейміз. Оның шығарылуына, оның безендірілуіне, оның жандағы мазмұнына. Әр бір кішкентай шығарма болсын ішінде балаға, балдарға беретін бір тәрбиелік мәні болу керек. Біз оған көңіл бөлмей жүрміз. Сол биылғы балалар жылынан тағы да көп үміт күтіп отырмын, бірақ 5 ай өтті. Әлі қозғалған жоқпыз. Біз енді бір 5-6 мектеп салып, 3-4 sport kompleksini sağlayıp biz balalardın problemasını şişmeyemiz. Balalarımın bərimiz aynalısımız gerek. Hükümetten bastap, ustazlardan bastap, atanlardan bastap, her bir adam balalarımın aynalısı gerek. Balaların problemasını. Biz balalarımın birge kitap okumuz gerek. Balalarımın birge talqılap, mazmunun aytıp kitaplardın. Bunların balalarımın biz ülken adam siyaq sülüsümüz gerek. Özümüzden ten. Үлкендерді алдауға болады. Мен деп кітап берсем. Балалар алдай алмайсың. Е. Балалар бірінші сөйлемін оқиды да, ұнамаса кітабыңды лақтырып тастап кетеді. Сондықтан бірінші сөйлемінен бастап, бірінші әрпінен бастап балаларды қызықтыратын дүние болу керек. Біз соған көп көңіл бөлуіміз керек. Керемет. Мына енді менің жандағы шығармашылық, мына кітаптардың бәрі менің шығармашылық есебім сияқты бұлдырға 70-ке толғандағы сонда бүкіл менің шығармаларым маң ішінде ертегі роман, әңгімелер, ертегілер менің жан саяхатнамам баяғы 79 жылы мен оңтүстік Америкаға үндістер елінде джунгли Амазонкаға саяхат жасадым соның жанындағы кітабы Африка саяхатнама басқа да ұлы тұлғалармен саяхат әңгіме сұхбат әңгімелер солардың барлығы мына кітабымда жинақталып. Жазылды. Бұны жандағы мыңдан ағылып, менің жандағы бір айта кетейін, менің кітаптарыма менің інілерім демеушілік жасады. Інілерім, өзімнің жақын інілерім. Оның жандағы Ғани Смаханұлы деген дәрігер, меценатым көп көмек жасады. Мына кітаптарымда 2 кітап, 3 кітапты сол шығарып берді. Мен шығарып бер деп айтқан жоқпын. Өзі аға деп іздеп келіп, аға кітабыңыздың әңгімелеріңізді оқыдым. Аға шығарып берейін деп. Мына ертегі кітаптар 2000 данадан, мына кітап 1000 данадан. Иә, мына көріп отырмыз, орысша, ағылшынша да аударыпсыз. Қазақша, орысша, ағылшынша үш тілде. Керемет. Менің жандағы көпен деген досым бар, білесіздер, Әмірбеков. Сол айтады ғой, мен Бейсенбайдай жандағы ақымақтау адамды көрген жоқпын. Өзі кітап жазады, өзі қаржысына шығарады. Өз арқылап барып балаларға тапсырады. Соны мен де сұрайын деп отыр едім. Балалардың бәріне тегін таратып тастадыңыз. Өзіңізге не қалды деп? Өзіме балалардан алған әсерім қалды. Балалардың қуанышы қалды. Ол өте қымбат нәрсе. Қымбат нәрсе. Бұл кешегі мен неден әлі арламай отырмын кешегі кездесуден. Сондық керемет кездесу болды. Кетсайдағы. Айтып отырмын ғой, 500 балаға қолтаңба беру дегенді ойлап көр, 500 балаға. Оның атын жазып, оған тілек жазу деген. Сұмдықтан деген балдардың дес қуанышы, балдардың сұмдық кітапқа деген арау байқауда, менің жанды шығармаларыма арналған байқауда бір ересек балдар да келді. Олар конкурсқа қатыспайды, бірақ білмей. Сол балдар менің әңгімелерімді, мына ертегі повесімді жатқа айтқан балдар болды. Жатқа, жаттап алған балдар болды. Тамаша. Негізі сол жалпы әдебиетке, кітапқа деген сүйіспеншілікті, махаббатты оятқан өзі сол бір жетістік қой қазіргі кезде. Мен өзімді балалар аманатын арқалап жүрдім деп есептеймін. Өйткені мен баяғы 76 жылдан бастап Қазақстан пионері газетінде қызмет істедім. Сол газеттің бас редакторы болдым. Тілшіліктен бас редакторлыққа дейін. Содан кейін бір арада бір 10 жыл балаларға үзіліп қалды, бірақ кейін 90-шы жылдан бастап мен қайтадан балаларға жаза бастадым. Қайтадан жандағы кітап шығару, жазу,
son kezde Facebook'a salu deyken seyahtı. Biraz jımızlar jasalınıp jatır. Әлі алда тағы да жоспарлар бар, оны кейін көреміз. Бұнда да бір мультфильм, анимациялық фильм жасау керек қой деген бір ойларым бар еді. Оның да проблемалары көп екен. Бұлай неге жақындатпайды? Кіргізбейді. Өздері жазу керек, өздері сценарийін жазу керек, өздері суретін салу керек, өздері түсіру керек. Сен дайындап апарғанмен бәрібір қабылдамайды. Осындай бізде қиыншылық бар екен. Иә, бәрін өздері жасап, өздері ақшасын алғысы келеді ғой былайша айтқанда. Мына кітаптарға мен бір тиын ақшаған жоқпын, бір тиын қалам ақшаған жоқпын. Біздің жазушылардың, балалар жазушылары да, жалпы жазушылардың бәрі сондай. Қалам ақысыз дейді. Қалам ақысыз жазады. Біздің басты мақсатымыз кітабымыз оқырманға жетсе екен дейміз. Балалардың тәрбиесіне. Не істейсің енді, қалай енді? Мың данамен шығарған ешкімге жетпейді, оқырманға жетпейді. Енді Бейсенбайға айтыңызшы, кезінде Мағжан атамыз мен жастарға сенемін деп еді. Сіз жастарға сенесіз бе? Жастарға мен сенемін. Оған сенбеймін деп айтуға біздің хақымыз жоқ. Өйткені бұл балалардың барлығында біз шеттетуімізге, біреуін артық, біреуін кемдеуімізге болмайды. Олардың барлығын бірдей қарауымыз керек. Бірақ тәрбие әртүрлі болуы мүмкін. Кейбіреулерге біз көңіл аудармай қалуымыз мүмкін, олар басқа жаққа бұрылып кетуі мүмкін. Қазір осындай мәселелер көп. Сондықтан онда жақсы балдар одан да көп. Керемет, мен балдардың несін кездескен кезде өте көп олардың бір рахат аламын. Өйткені балдардың ойы ұшқыр. Олар бәрін білмейді. Менің жанымдағы бір айта келейін, бұдан 40 жыл бұрын жазған менен қазіргі жазғаным арасында бір айырмашылық бар екен. Қандай? Кейде мен бір жерін түсінбей қалған жерлерім бар екен. Соны ана бір оқыған балдар соны маған түсіндіріп берді. Аға, сіз бұдан 30 жыл бұрын жазған кезде былай деп жазып едіңіз. Қазір былай деп жазып жатырсыз деді. Мен айттым, кешірім сұрадым баладан. Рас деді. Ол кездегі ой бөлек еді, ол кездегі жағдай бөлек еді. Ол кезде біздің әдебиетке көзқарасымыз бөлек еді. Ал қазір әдебиетке көзқарасымыз бөлек. Мен былтыр президентке рахмет айтып, балалар әдебиеті жылы деп жариялаған екен, рахмет айтып қатыстым. Сонда бір ұсыныс айттым. Біз балалармен жұмыс істейтін адамдарға, мысалы, жазушылар бар, журналистер бар, балалар журналистері бар. Біз олардың мәртебесін көтеруіміз керек дедім. Сонда бір мәртебесін көтеруіміз керек өйткені, балалар дегенге бір бізде бір сынып қалған не бар да, балалар деген ең төменгі жазушы, ең төменгі журналист. Қош бала шағаның жазып жүрген жазушы ғой деген ойда сондай бір қалыптасқан. Бірақ ең негізгісі менелерім бұл бәрінен күштісі, бәрінен мықтысы балалар жазушы болу. Өйткені балалардың ойын табу, оларға ұнайтын дүниелер жазу. Ол оңай дүние емес. Оны бір кез келген жазушы жазамайды. Кез келген жазушы жазамайды. Сондықтан балалар жазушыларының, балалар журналистерінің мәртебесін көтеруіміз керек. Оларға жағдай жасауымыз керек. Енді аға, дәл қазір енді қанша көрермен көріп отыр. Мынау осы сіздің кітаптарыңызды қайдан алса болады? Жалпы енді қайдан алғанда мен Инстаграмда барсыз ба? Дүкенге мен түсірген жоқпын. Өйткені дүкенге түсіру деген оның машақаты көп екен. Алмайды, қабылдамайды ол. Кітапханаларға бердім. Астананың кітапханасында, Шымкенттің ауданының кітапханаларында, Алматыда кітапханаларға бәріне. Кітапханалардан табыс тала алады. Ал мына Сырлы әлем мен мынау Хан шатырдан Күн шатырға саяхат деген екі кітапты Алматы әкімдігі қосымша тағы 1000 данадан шығарып берді. Сөйтіп Алматыдағы бүкіл мектептердің кітапханаларына таратып берді. Тамаша. Бұл рахмет. Алматы әкімдігіне рахмет. Олардың жанында менің 70 жылдығым жасаған олардың сыйы соғылды. Тамаша. Аға, сізге көп-көп рахмет. Өстіп алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, керемет дүниелеріңізбен бөліскеніңізге көп-көп рахмет. Қазір шыны керек балаларға оқып беретін ертегі кітап таппайсың. Тілдері өте ауыр. Осы жерде мен кішкене бір секунд уақыттарыңызды алайын. Ана күні жетісайға барған кезде балабақшаның 5-6 жасар балдары мені мынау туған күнімен айтымсық деген ертегімді қойлым қойды. 5 жасар балдар, 6 жасар балдар. Сұмдық риза болдым.
500-600 балдар. Күшті дайындалып тұр. Күшті дайындалған, оның өткені олардың ұстазы мықты. Демек, ең алдымен ұстаз мықты болу керек. Оқығанға жеңіл түсінгенге өте оңай болып тұр ғой. Мән мағынасы бар, сондай керемет шығарма жаза беріңіз, еңбегіңіз жана берсін, шығармашылық табыс тілейміз, ауырмаңыз, осылай күліп ойнап біздің ортамызда балаларға осындай дүниелер жазып жүре беріңіз. Енді қолдан келгенше балаларға сыйлық жасау. Тек менің ғана емес, балалар жазушыларының бәрінің арманы сол. Бәрінің арманы сол. Қаламыз қуатты болсын аға. Рахмет. Рахмет сізге. Рахмет. Мына кітаптарды сіздерге сыйлыққа беремін. Ой, тамаша. Бәрі. Аяқта тағы да бар. Ой, тамаша. Таң студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.